Оңтүстік Калифорнияда шелектеп құйған нөсер көпірді құлатып кетті. Лос-Анджелес пен Феникс тас жолының арасын жалғап тұрған көпір қираған сәтте жүк көлігін басып қалған. Құтқарушылардың көмегімен көлік жүргізушісі аман қалыпты. Оны шұғыл түрде қарап шыққан дәрігерлер жәбірленушінің басы жарылғанын айтқан. Көпір құлаған түс қазір қоршауға алынды. Апат салдарынан ұзын сонар кептеліс пайда болды. Көбі көпірді жағалап өтуге тырысады. Жол тар болғандықтан кептеліс пайда болды. Өте ыңғайсыз. Оған қоса жауын-шашын жолды шайып тастаған. Бұл жерден өту өте қауіпті.